Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің экс-басшылары мен қызметкерлерінің тергеу барысында Гонконг пен Біріккен Араб әмірліктерінен шамамен 3 миллион ақш доллары қайтарылды. Бұл туралы экономикалық ресурстардың заңсыз шоғырлануына қарсы іс-қимыл мәселелері жөндегі ведомствоаралық комиссия отырысында белгілі болды. Осыған дейін де комитеттің бұрынғы басшысының сыбайлас жемқорлық әрекеттерінің бар екені айтылған болатын. Тәркіленген, жылжымайтын және басқа мүліктердің суреттері де жарияланған болатын. Естеріңізге сала кетейік, дәл қазір Кәрім Мәсімов мемлекетке сатқындық фактісі бойынша тергелуде. Қайрат Сатыбалды мен Қайрат Боранбаевқа және оператор Роб мекемесі басшыларының ісіне қатысты жаңа дерек шықты. Ресми мәліметке сүйенсек, тергеп тексеру кезінде айыпталушылар Люксембургтен 170 миллион ақш долларын өз еркімен қайтарған. Сондай-ақ Қазақ Телеком, көліктік сервис орталығы және басқа мүлікті жымқыру істері бойынша шамамен 36 миллиард теңгені өтеді. Ал оператор Роб мекемесінің ісі бойынша шамамен 180 миллиард теңгені жымқырудың жолы кесілді. Қаржылық мониторинг агенттігі Боранбаевқа қатысты істі тергеп тексеру барысында Қазмұнайгазға 11,3 миллиард теңге қайтарылған мәлімет. Одан бөлек Олимп букмекерлік кеңсесінің басшыларына қатысты істе 5,5 миллион доллар және 200 мың евроны ұлттық банкке аудару рәсімі жүріп жатыр. Сондай-ақ 4 ұшақ, 5 жер учаскісі, 15 автокөлік және Алматы қаласынан 30 жылжымайтын мүлік тәркіленген. Мемлекеттік активтерді заңсыз иемденуі бойынша 8 мыңға жуық актыны прокуратура зерттеп жатыр. Мысалы, үкіметтің қаулысымен сот шешімдері бойынша жеке фирма 629 темір жолды ақсыз алған. Бұл тасымал тарифінің 10 есе өсуіне келген. Жуырда Жамбыл облысында 1,7 миллиард теңгеге заңсыз жекешелендірілген 3 нысан сот тәртімен мемлекет меншігіне қайтарылды. Шығыс Қазақстан облысында Храпуновтың 8 жер учаскісін тәркілеу туралы іс қозғалды. Шымкент сыра зауытының бұрынғы иесі Төлешевтің ісі де қаралып жатыр. Ал Шығыс Қазақстанда БПЭ компаниялар тобының акционері халықаралық іздеуде жүрген Анатолий Балушкинге қатысты іс бойынша прокуратура 77 жылжымайтын мүлікті тәркілеу туралы қолдау хатты сотқа жолдады. Жалпы ел қазынасына 230 миллиард теңге қайтарылған. Күдіктілердің шетелдегі қылмыстық активтерін тәркілеу жұмыстары жалғасуда. Бұл шаралар мемлекетке 30 миллиард теңгеге жуық залалды өтеуді көздейді. Монополияға қарсы орган, мұнай-газ, фармацевтика, көлік, логистика және экономиканың басқа да секторларында талдау жүргізеді. Жамбыл облысында 697 миллион теңге монополиялық табыс алған Қазфосфат зауытының басшылығына қатысты тергеу басталды. Осы тақырып жөнінде сарапшы пікірін білсе, қазір бізбен байланыста белгілі экономист Мақсат Халық. Мақсат Мырза, қайырлы күн. Шетел асып кеткен капиталды қайтару оңай емес. Дегенмен мемлекет тарапынан осы бағытта үлкен жұмыстар атқарылып жатқанын көріп отырмыз. Заңды тұрғыда қомақты қаражаттарды қайтаруға қанша уақыт кетеді? Сәлеметсіздер ма? Бірден айту керек, негізінде шетел асып кеткен қаражатты қайтару оңай емес. Ол ұзақ жылдарды қамтиды. Біз орта есеппен қараған кезде ол 2-5 жылдың төңірегі болуы мүмкін, тіпті одан да ұзап кетуі мүмкін. Бірақ та қайтару мәселесіне келген кезде қазір қайраттардың қаражаты қайтып жатқанын байқап отырмыз ғой. Енді бұл жағдайда ол кісілердің нақты сұраудың астында болғандықтан, ол кісілер осы Қазақстанда болғандықтан талап етіп жатқанына байланысты ол кісілер өздерінің заңсыз шығарған қаражаттарын қайтара бастағанын көріп отырмыз. Ал енді шетел асып кеткен адамдар бар. Ол әлі іздеуде жүрген, әлі елге қайтпаған деген сияқты. Ол қаражаттардың көлемі қазіргі уақытта тұтас бір Қазақстанның жалпы ішкі өніміне пара-пар деп қарастырылады. Сондықтан да тура Қазақстан сияқты тағы бір Қазақстан кәрі шетелде офшор асып кеткен. Осы тұрғыдан келген кезде әлі де Қазақстан үшін қайтару керек қаражаттың көлемі көп екендігін көруге болады. Және де мысалға мынандай кодовый счеттар болады.
швейцарский банктердің өзінің арнайы ячейкалары болады. Ондай жерде сақталған қаржатты ол адамның өзі барып сол кодын айтып шешіп алмаса, ешкім оны қайтара алмайды. Әлемде финпол араласын басқа жағдайда. Сондықтан да бұндай қиын мәселелер бар. Ал енді адамдар егер табылып жатса, және де қазір Европалық одақ бірігіп күш саламыз деп жатыр, Қазақстанға шетелге асқан қаражатты қайтаруға атсалсамыз деп отыр. Бұндай тұрғыда онда шетелдегі қаражаттарды әшкерлеп, оны қайтару кішкене болса да жылдамдайды деп айтуға негіз бар. Иә, тек жарты жылда Қазақстаннан 8 миллион доллар шығармақшы болған екен. Осындай жағдайлар қайталанбас үшін алдағы уақытта не істеуіміз керек? Өте орынды сұрақ. Бірден айтайық, қазіргі уақытта шетелден асып кеткен қаражатты қайтару негізгі приоритет емес. Приоритет ол қазір ақшаны асып жатқан жолдарды бітеу. Егер де шелектің түбі тесік болса, ол су бәрібір ағуын тоқтатпайды. Сондықтан да бұл ұлттық банк үшін де, біздің елімізде құқық қорғау саласы үшін де бұл өте алдында тұрған міндет деп айтуға негіз бар. Мен ойлаймын, бірінші кезекте ұлттық банк әлемдік халықаралық аударымдарға қатты көңіл бөлу керек. Ол жердегі барлығы ашық түрде болу керек. Қандай да бір түсініксіз схемалар пайда болса, бірден әшкерелеп, оларды жазалау керек. Және де көптеген шетел асу қаражаттары Самұрық қазына арқылы жүзеге асып жатқаны бар. Ол өткен жылдарда есеп комитетінің осы жақындағы есептерінде айтылып отыр. Көптеген қаражат заңсыз түрлі схемалармен ары қарай шетел асып кететін жағдайлары бар. Сондықтан да әлі де аудит жүргізілу керек толығымен деп айтқым келеді. Сонымен қатар екі елдің азаматтығын алып алатын адамдар көп. Бір уақыттың ішінде әрі Қазақстан, әрі Ресейдің азаматы болып, немесе өзге елдердің азаматтығы болып жүретін адамдар көп. Сондықтан да құқық қорғау органдары осы мәселені әшкерелеу керек. Өйткені екі азаматтықтың болуы да елден ақшаны шығарып кетудің бір жолдары болып тұр қазіргі уақытта. Бұл мәселелер нақты шешілетін болса, онда біз шетел асып жатқан қаражат ағынын тоқтата аламыз. Және де алдағы уақытта содан кейін барып екінші қадам шетелде асып кеткен қаражатты қайтарудың амалына кірісу керек деп есептеймін. Мақсат мырза, қазіргі таңда біздің заңнамаларымыз сәйкес келе ме, немесе әлі алдағы уақытта жетілдірілу керек пе? Заңнамалар тұрғысында бізде біраз заңдар бар қабылданған, дей тұрғанмен әлде де жетілдіру керек деп есептеймін. Бұл турасында әрі алдағы уақытта заңгерлер де тағы жауап бере жатар деп ойлаймын. Бірақ та менің ойымша сол жаңағы екі азаматтықты алу бойынша заң бізде бар, бірақ та әлде де іс жүзінде екі азаматтықты алып жүрген адамдар көп. Яғни заңды аттап өтіп, басып өтіп жатқан адамдар көп. Сондықтан да бізде заңның үстемдігінің болуы, елдегі әділеттілік принципінің болуы, соттың тазалығы сияқты негізгі көрсеткіштер де бізде орындалуы маңызды. Бұл көрсеткіштер орындалмай, бізде экономикалық еркіндік те болмайды, экономикалық либералдылық та экономикамызда өсім де алдағы уақытта болмайды. Сондықтан да заң үстемдігі, сот билігінің тазалығы қазір ең бірінші кезектегі дүние деп айтушы едім. Мақсат мырза, уақыт тауып, біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін сізге үлкен рахмет айтамыз. Бізден бірге тікелей байланыста болған экономист Мақсат Халық. Елде 6 айдың ішінде 30 мыңға жуық шетел азаматы жауапқа тартылған. Мұны еліміздің ішкі істер министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Арнайы тексеріс барысында 12288 азаматтың көші-қон заңнамасын бұзғаны анықталды. Оның ішінде 8 мыңнан аса шетелдіктің елде болу мерзімі өтіп кеткен, ал қалғаны заңсыз жұмыс істеген. Айта кетейік, көші-қон заңнамасын бұзған 969 азамат елден шығарылды. Қытайдың оңтүстік батысы мен солтүстік батысы су тасқынынан зардап шекті. Табиғаттың тосын мінезінен 10-нан астам адам мерт болды, тағы 10-нан астамы үсіз-түссіз жоғалды. Апаттың Сычуан провинциясында 1300, ал Гансю провинциясында 3000 тұрғын баспаналарын тастап, қауіпсіз жерге көшуге мәжбүр болды. Мамандар аймақта жарты күнде бір айлық нормадан артық жауын жауған айтады. Кей өңірлерде керісінше аптап ыстық. Шэньян провинциясы мен Шанхай қаласында
температурасы 42 градустан асып кеткен. Дәргерлер халықты барынша сақ болуға шақырды. Сарапшылар ауарайының құбылмалығын климаттың өзгеруімен байланыстырып отыр. Францияның оңтүстік батысында орман өрті ырық бермей тұр. Осыған байланысты 16 мың адам үй жайын тастап қауіпсіз жерге көшірілді. Тілсі жау 11 мың гектар аумақты шарпыған. Мамандар бұл кейінгі жылдары тіркелген ең алапат өрт екенін айтады. Әзірге отта ауыздықтау мүмкін болмай тұр. Өйткені күн ыстық. Осыған байланысты елдің 15 департаментінде қауіптіліктің ең жоғары қызыл деңгейі жарияланды. Кейбір өңірде ауа температурасы 40 градусқа дейін жеткен. Ақшта тағы атыс Индианаполис қаласының маңында орналасқан сауда орталығының бірінде қаруланған қаскөй жан жағына бей-берекет оқ жаудырып үш адамды мерт қылған. Тағы екі тұрғынды жарақаттады. Ақпарат көздерінің хабарлауынша атыс ашқан жігітті қаруы бар келушілердің бірі атып өлтірген. Әзірге марқұмдардың кім екені жарияланған жоқ. Қаскөйдің бұл қадамға не себепті барғаны белгісіз. Тергеу ісі басталды. Украинадағы шиеленіске байланысты санкциялар салынғалы Ресейде 110 мыңнан аса компания жабылып қалды. Ал осы уақыттан бері жұмысын бастаған кәсіпорындар саны одан 1,5 есе аз. Наурыздан бері көрші елде 79 мыңға жуық жаңа бизнес ашылған. Қызметін тоқтатқандар қатарында технологиялық компаниялар мен қаржы ұйымдары көп. Украинадағы шиеленіске байланысты Еуроодақ Ресейге қарсы санкциялардың 6 пакетін енгізді. Bloomberg агенттігі қазір бірлестік 7-ші пакетті әзірлеп жатқанын хабарлады. Ұлыбританияда жаңа премьер-министрдің орнынан дәмелі 5 кандидат арасында саяси тартыс қыза түсті. Жуырда үміткерлер арасында екінші теледебат өтті. Әр үміткер консерваторлар партиясының көшбасшысы әрі үкімет басшысы болуға лайықты екен дәлелдеуге барынша тырысты. Әзірге 5 саясаткердің ішінде елдің бұрынғы қаржы министрі Риши Сунак депутаттардың басым даусына ие. Осы аптада үміткерлердің саны екіге дейін қысқарады. Кейін консерваторлар партиясы мүшелері біреуін таңдайды. Нақты шешім 42-тің 5-і жарияланады. Борис Жолсынға қатысты даудамайдан кейін британдықтардың консерваторлар партиясына деген сенімі азайды. Қоғам арасында жүргізілген сауалнамаға сәйкес, қазір оппозициядан либералистер партиясына көрсетілген қолдау басым екені байқалады. Құмар ойындардың орталығы саналатын Қытайдың арнайы әкімшілік ауданы Макао билігі коронавирусқа қатысты шектеу шараларының мерзімін ұзартты. Өйткені эпидахуал әлі жақсармай тұр, жергілікті казинолар мен кәсіпорындар 23-ші шілдеге дейін жұмыс істемейді. Ал тұрғындар мүмкіндігінше тысқа шықпау керек. Маска тағу тәртібі сақталады. Локдауннан жапа шеккен компанияларға қолдау ретінде билік 1 миллиард доллардан аса қаржы бөледі. Сеулде қалалық әуе көлігінің болашағы талқыланды. Жиында ұшқышсыз ұшақтардың үшінші көрмесі өтті. Жыл сайын дрондардың жылдамдығы артып келеді. Жолаушылар тасмалы, өрт сөндіруге және жауға қарсы әрекетке қолданылатын аппараттарды тілшіміз Владислав Цой көріп қайтты. 10-тік Кореяда ұшқышсыз ұшақтар жаңа қолданысты тапты. Олар театр қойылымдары кезінде қолданылады. Дрондар әртістерді алмастырып, құстар мен жұлдыздарды бейнере алады. Сондай ақ ұшақтар жарыс, кедергілерден өту және футбол сынды ойындарда пайдаланылады. Спортшылар тек дрондарды басқару ғана емес, оларды құрастырады білуі тиіс. Дрондар қызық ойыншықтан алып қаруға айналды. Мысалы, түріктердің байрақтары әскери шайқаста тиімділігін көрсетті. Қазір Кореяда жауынгерлік ұшақтар жасауда. Елдегі алғашқы стелс дрон 70%-ке дайын. Ал мына камикадзе дрон сағатына 150 шақырым жылдамдықпен 60 минут үздіксіз ұша алады. Біз жасанды интеллекті бар дронды жасап шығардық. Оның салмағы небәрі 2 келі және ол тікелей режимде объектілер мен адамдардың орналасқан жерінің нақты координаттарын бере алады. Фермерлер мен төтенше жағдайлар қызметкерлеріне көмектесетін дрондар көбейіп келеді. Мына құрылғы адам қолы жетпейтін жерлерде өрт сөндіргіш сұйықтықты шашады.
Бұл бомба өрт сөндіруге арналған. Отқа түсіп, ол 3 секунд ішінде қызып, жарылады. Осындай 6 бомба 20 шаршы метр ауданда өртті өшіре алады. Кореяда ұшқышсыз ұшақтарда жолаушылар тасымалына әлі де тыйым салынғанмен, компаниялар адамдарды таситын дрондардағы орындар санын көбейтуде. Біздің дрон электр қуатымен жұмыс істейтіндіктен парниктік газдарды шығармайды. Сағатына 320 шақырым жылдамдық Сеулден Инчхонға дейін 50 шақырымда 15 минутта бағындыруға мүмкіндік береді. Батареяны 10 минут ішінде толық зарядтауға болады. Қазіргі уақытта ұшқышсыз ұшақтың сыйымдылығы 7 орын, бірақ біз жолаушылар санын 15-ке жеткізу үшін жұмыс істеп жатырмыз. Қалалық әуе көлігі жобасын жүзеге асыру үшін дрон жасайтын компаниялар үкіметтен қаржылық қолдау, салықтық жеңілдіктер мен ережелерді жеңілдетуді сұрайды. Бұл инфрақұрылым салу мен қызметкерлерді оқыту үшін қажет. Саланың дамуы үшін қажетсіз ережелерден арылу керек. Бізде бұл саланың әлемдік көшбасшысы болуға жақсы мүмкіндік бар. Қалалық әуе көлігі аз адамдарға арналған көлік ретінде емес, қолжетімді құны мен ыңғайлығымен жаппай қолданысқа енгізілетін көлік ретінде қарастырылады деп үміттенем. Қалалық әуе қозғалысы туралы заң жобасы келесі айда Корея парламентіне жолданады. Құжат мақұлданса, жолаушыларды ұшқышсыз ұшақтарда тасымалдауға 2025 жылдан бастап рұқсат етіледі. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Оралда көлік апатынан 8 адам қайтыс болды. Жол көлік оқиғасы бүгін түнде қаланың айналма тас жолында жанармай құю бекетіне қарама-қарсы жерде болған. Жергілікті полиция қызмет мәліметіне сүйенсек, Nissan жүргізушісі қарсы жолаққа шығып кетіп, Лада көлігімен соқтығысқан. Сол жерде 5 адам көз жұмды. Nissan жүргізушісі мен 10 және 13 жастағы 2 бала ауруханада қайтыс болды. Ақтөбе облысының Алға қаласында болған жарылыстан газ құю станциясы толығымен өртеніп кетті. Сол маңда тұрған 2 арнаулы автокөлік зақымданып, 1 жеңіл автомобиль жойылған. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары техника кімдігі екендігін әзірге анықтау мүмкін емес екендігін айтады. Себебі мемлекеттік тіркеу нөмірлеріне дейін балқып кеткен. Естеріңізді сала кетсек, кеше кешкілік газ толтыру станциясында жарылыс болып, соңы өртке ұласқан еді. Құтқарушылардың айтуынша, жұмысшылар дер кезінде қашып үлгерген, адам шығыны жоқ. Ал бекеттің ғимараты мен жанармай толы резервуары жарамсыз болып қалған. Көлемі 10 текше метрлік 2, 46 және 54 текше метрлік резервуарлар орнатылған. Олардың 2-10 жарылып, ішіндегі сұйылтылған газ толықтай өртеніп кетті. Қалған 2 резервуарға жалынды жақындатпай үлкен жарылыстың алдын алдық. Өрт оператор ғимараты мен бағаналарды жойды. Қазір тиісті тергеу амалдары жүріп жатыр. Жарылыстың себебі тексеру аяқталған соң белгілі болады. Батыс Қазақстан облысының аумағындағы республикалық маңызға ие Қазталов Жәнібек шекарасы автожолының жыры бітпей қойды. Енді аудан тұрғындары Жәнібек ауылы мен Ресей Федерациясы шекарасын жалғайтын жол құрылысының уақытылы жүргізілмей жатқанына наразы. Негізі бұл аралықта құрылыс жұмыстары былтыр сәуірде басталған, алайда биыл жаз ортасы болса да мердігер тарапынан ештеңе жасалынбапты. Бұған әріптесім Талғат Серікқалиұлы да көз жеткізіп қайтты. Жәнібек ауылы мен Ресей Федерациясы шекарасы аралығындағы жолда жүрміз. Жөнделетін жолдың жалпы ұзындығы 7 шақырым екен, бірақ еш жұмыс басталмаған. Ал техника атаулы, өздеріңіз көріп тұрғандай, атымен жоқ. Телеарна тілшілерін көріп, тізгінді тежеген Тайыр Шүленбаев Жәнібек ауылының тұрғын екен. Жұмыс бабымен, тірлік қамымен көрші Ресейге жиі сапарлаймын, бірақ Жәнібектен шекараға жеткізетін жол өте нашар. Ал Ресей бағытына шықсақ, жол тақтайдай тегіс деп ашынады тұрғын. Россия шекарамен екарада тұрғанмен, мына Россия жолы жақсы болғанмен, біздің жолымыз осы оқсамай жүр ғой. Осы жолды бір қарап жіберсе деп өтініш осы халықтан тілейтініміз. Мына осы жаңбыр уақытындарда осы арада батып жатып сүйретіліп жүретін уақыттар болды. Осы кеше жақсы жаңбырларда тұрдық осы арада. 7 шақырым жер болғанмен 7 сағат жүретін уақыттар болады осы 7 шақырым жерге. Жыры бітпей қойған жолға аудан басшылары мен партиялық бақылау комиссиясының өкілдері жиі шығады. Бірақ олардың құзырында республикалық маңыздағы жол құрылысына әсер ететін тетік жоқ. Бар қолдан келері тиісті мекеменің филиалына үш қу хат жолдау ғана. Өткенде өңір басшысы келіп айтқанда осы есеп аудан әкімінің есебіне келгенде сол кезде айтты, мына
бір-екі жұманың ішінде осы жұмыс басталмаса, осындай шаралар қолданамыз деп. Сол кезде Қазавтожолдың басшысы вот, осы облыстық филиалдың. Сол кісі осындай үлкен маңыз бөлеміз, осы жұмыс бастауына біз көңіл бөлеміз деп. Бірақ әлі бір айдың үстінде уақыт өтті, әлі осы жұмыл, әлі жол осы күйде әлі тұр. Әлі ештеңе жасалған жоқ. Ұтып алған мердігерден Бекет Сәт жолдың жаңағы басшыларына сұрайтынбыз. Осы халықтың атынан біздерге де ұсыныстар түсіріп жатыр. Сол осы тезірек жұмыстарын бастап, аяқтап беруіңіз. Ұяты болса сұраймыз. Бұл мәселеге қатысты Қазавтожол басшылары былай дейді. Қазавтожол Жәнібек Ресей Федерация учаскесіндегі 158-165 шақырым аралығында жұмыс істеп жатқан компания Бекет Сәт жол, атыраулық компания. Биыл енді жұмысты бастап кету керек, бірақ та бір себептерге байланысты анау техниканы жеткізе алмай жатыр, материалдарды аздап дайындау қарқыны шамалы болып жатыр. Бірақ та подрядчиктің өзінің мердігердің айтуы бойынша осы келесі жұмада бір екі жұма арасында жұмысты бастап кетемін деген ой бар. Бірақ та сол айтқан міндеттерін орындамайтын болса, онда келісімшартты бұзу бойынша сұрақ көтерілетін болады. Қазталып Жәнібек Ресей Федерациясы және Өнеге-Бесен Сайқын бағытындағы 245 шақырым болатын автожол құрылысын 4 компания жүргізіп жатыр. Рас, бұл аралықтағы құрылыс қарқыны жаман емес. Материал жеткізуге қатысты мәселелер шешімін тапқан. Қазталықтан әрі 53 шақырымға дейінгі жол биыл күзге қарай Ащысайға жетпек. Бұл ауыл халқы үшін зор қуаныш. Әрине, сапа мәселесін бақылау басты орында. Қазақстанда біздің алаңда тұрған мәселесі битум мәселесі. Бізде осы күнге дейін 27 сынама алсақ, оның ішінде 17 сынамасы сәйкес келген жоқ. Осы мәселе бойынша біздер қазір министрлікке дейін көтерудеміз. Ең басты осы асфальт-бетон қоспасына қолданатын ең осы компоненттердің бірі болғандықтан да осы ең үлкен рөл ойнайды. Болашақта осы битум сапасыздығынан осы жолда түрлі ақаулықтар пайда бола бастайды. Жыл басынан бері осы жобалар аясында 35 шақырымдай жол жөнделген. Жолдың 53-ші және 95-ші шақырымындағы құрылысты жүргізген мердігермен былтыр келісімшарт бұзылған еді. Осы арадағы 42 шақырым жолды салуы тиіс жаңа мердігер әзірге анықталған жоқ. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Перу астанасы Лима қаласында халықаралық иттер күніне орай жарыс өтті. Шараға төрт аяқтылар мен олардың иелері қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жарыс салауатты өмір салтын дәріптеуге бағытталған. Үй жануарлары мен серуенге шығып, жүгіру дағдыларын қалыптастыруды көздейміз дейді мамандар. Жарыс басталмай тұрып, барлық қатысушылар медициналық тексерістен өтті. Додаға кәмелет жасқа толмаған балалар да тартылды. Соңында жеңімпаз анықталып, марапаттау рәсімі өтті. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы, келесі сағаттарда қайта жүздескенше.